Сәлем достар, менің арнама қош келіпсіздер. Бүгін сіздерге көптен күткен Сан-Себастьян испанский чизкейктің рецептін ұсынамын. Өте құрамына аз заттан дайындалатын өте дәмді чизкейк. Сіздер де жасап көріңіздер. Бірінші кезекте осылай творожный сырымызға шекерімізді салып, жақсылап араластырып аламыз. Осылай жақсылап араластырып аламыз. Содан соң жұмыртқаны бір даналап салып, әр салған сайын миксерлеп отырамыз. Арасында түйіршіктері қалмау керек. Жақсылап араластырып аламыз. Дайындалуы да өте оңай, құрамына да көп заттар кетпейді және өте дәмді чизкейктің бірі. Міне осылай араластырып болғаннан соң үстіне кілегейімізді құятын боламыз. Кілегей міндетті түрде 30% болу керек. Егер де одан төмен пайыздық сливке құйсаңыздар, формасын ұстамай чизкейгіңіздің формасы құртылатын болады. Осылай араластырып болған соң соңында кукурузный крахмалымызды салып, кішкене тағы араластырамыз. Міне осымен дайын. Енді формамызды дайындап аламыз. Мен диаметрін 18-бен пісірдім. Астын осылай фольгамен орап, үстіне пергамент салатын боламыз. Содан соң осылай формамызға құйып, печкаға жібереміз. Печкаңызды міндетті түрде алдын ала қыздырып қойыңыз. Сонда әдем болып көтеріліп пісетін болады. Печкаларыңызға қарай градусын қоя бересіздер. Мен 160 градуста 45 минутта пісіріп алдым. Осылай піскен кезде көтеріліп пісетін болады. Содан соң суыған соң сәл формасы түсетін болады. Міне осылай болады. Содан соң міндетті түрде суытып формадан шығарамыз. Содан соң бетіне шоколад құйыпсаңыздар да немесе әрлесеңіздер де, әрлемесеңіздер де болады. Өте дәмді чизкейктің бірі. Сіз де осы рецептпен міндетті түрде жасап көріңіз. Видео ұнаса, лайк басып, каналға тіркеліп, қоңырауша белгісін басуды ұмытпаңыздар. Ас болсын!